Сәлеметсіздер ме? Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз қонақ пен құралай желі қай мезгілде болатыны туралы ақпарат айтатын боламын. Ата-бабамыз табиғат құбылыстарын бақылай отырып, ауа райын болжай білген. Сәуірдің алғашқы күндерінде біз қонақ болады. Бұл кезде күн күрт суытып, жаңбыр жауады. Тіпті боран тұрып, қар жауы да ғажап емес. Қазақ қыс пен көктем гүзара тоғысатын осы уақытта алыс сапарға жолға шықпайды. Бұл құбылыстардың атауы қайдан шыққан? Ертеде бес адам сапарға шығады. Жолда ауа райы күрт бұзылады. Күшті бораннан астындағы аттары өліп, өздері әрен аман қалған екен. Бесқонақ құбылысы осы оқиғадан кейін қалған деседі. Бесқонақ өткен соң мамырдың ортасынан соңына дейін 2-3 күнге ғана соғатын қатты желді құралай салқыны немесе құралай желі деп атайды. Бұл кезеңде көбінесе адамға да, малға да жайсыз қара суық, ызғырық жел кеседі, не жауын шашынды болады. Осы кезде киіктің төлі құралай аяқтанады. Құралай суыққа шыдамай, тез тұрып кетеді екен. Жана босанған еліктерінің кіндігі бірден жазылып кету үшін шығын шіркейді шығартпайтын суық болады екен. Киелі жануар 2-3 күн түлдейді. Бір қызығы, киік қанша көп болса да, құралай салқыны кезінде түлдеп үлгереді екен. Құралайлар көшке ілескенше қасқырлар оларға жақындай алмайды. Осы тұста қасқырлардың тәбеті жоғалып, апанында жатады. Тағы бір қызығы, жана туған құралайды түйетабан өсімдігі жапырақтармен қырағы бүркіттерден жасырып тұрады екен.